14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи-раббиль-аламин. Ва-салату ва-саламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахби ажмаин. Ассаламу алейкум, аса қадірлі құрметті көрермендер. Бүгінгі жұма уағызының тақырыбы еңбек ету. Маңдай термен жан бағу, балаша асырау туралы болмақ. Яғни, ислам дінінің еңбекке тіршілік жасауға қаншалықты мән беретін және ислам дінінде еңбек етудің орны туралы айтатын боламыз. Алла Тағала қасиетті Құран кәрімде Жұма сүресінде жұма күні азан айтылып мешітке шақырылған кезде сауда саттық тіршіліктеріңді тастап Алла Тағаланы еске алуға асығыңдар. Намаз біткеннен кейін жер бетіне таралып ырзық нәсібелеріңді, нәпақаларыңды іздеңдер дейді. Қоғамда қалыптасқан қате бір көзқарас пікірде осы дін ұстансам, мұсылмандықты берік ұстансам, тіршіліктен қалып, еңбек етуден қалыс қалатындай ойлайды. Керісінше, ислам діні мұсылман баласына еңбек етуді, тіршілік жасауды және оның асқан керемет үлгілерін көрсетеді. Қарап тұрсақ, тағы да бір аятта Алла Тағала, егер бір істі бітірсеңдер, келесі істі жалғастырып, осылай істеңдер дейді. Яғни, бір істі бітті, енді жақсылап тұрып демалу лайық деген қағида жоқ. Керісінше, бір іс біткеннен кейін, екінші іспен шұғылдану арқылы демалу бар екен. Сондықтан да шариғатымызда қағида болып қалыптасқан бір сөз бар. Дүниең үшін мәңгі тұратындай еңбек ет. Ал ахиретің үшін ертең өлетіндей құлшылық жаса дейді. Сондықтан да біз мына дүние тіршілігінде еңбек ететін болсақ, ең көркем түрде, ең сапалы түрде, ең бағалы түрде өзіміздің саламызда еңбек етуіміз керек. Жасаған бұйымымыз, шығарған өніміміз ең жоғарғы дәрежеде сапалы санатта болуы қажет. Біздерге ислам діні осылай бұйырады. Ал ахирет мәселесіне келген кезде біз құлшылығымызды, ғибадатымызды соңғы рет жасап тұрғандай істеуіміз қажет екен. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға бір жас жігіт келіп, «Я Расулалла, маған дінді үйретсеңіз, қысқа болса, нұсқа болса және ұмытпайтын болсам» дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай дейді. «Намазыңды соңғы намаз секілді оқы» дейді. Яғни ойланалық. Оқып тұрған намазымыз ең соңғы намаз болса, біз қалай оқитын едік? Біздің ойымызды ешбір нәрсе бөлмейтін еді. Өйткені біз соңғы намазымызда бар ынта-шынтамызбен, ықыласымызбен, жігерімізбен, бүкіл есілдерімізбен Аллаға беріліп, сол құлшылығымызды орындаймыз. Пайғамбарымыз сөзін жалғастырып, кейін кешірім сұрайтын сөз сөйлемеді. Яғни, адам баласы сөйлеген сөзіне де өте мұқият болу керек. Ойына келген, аузына келгенін айтып, кейін кешірім сұрап жүру мұсылман баласын жараспайды. Және пайғамбарымыз әлгі жас жігітке соңында былай деп айтты. Кісінің қолындағы нәрседен үміт етпе деп өсиет қылды. Яғни, кісінің қолындағы нәрседен мұсылман баласы үміт етпеуі қажет. Бұл дегеніміз ешкімге кіріптар болмай, ешкімге жалтақтамай, оның қолындағы нәрседен дәметпей, өзіміз талпынуымыз керек. Өзіміз тертеуіміз керек. Және өзіміз еңбектеніп, сондай нәтижеге жетуіміз керек. Ал егер кісінің қолындағы нәрседен үміт ететін болсақ, өзіміз еңбек етуден бас тартып, әлгі кісіге жағынудың, жағымпазданудың, сол кісінің көзінде жақсы көрінудің бар айла шарғысын, қулық сұмдығын ойлаймыз. Бұл мұсылман баласына жарасатын дүние емес. Керісінше, мұсылман баласына еңбек етіп, қолынан келгенше өзгеге пайдасын тигізу керек. Сондықтан да бабаларымыз кісіге сенген
мұрттай ұшат, Аллаға сенген құстай ұшат. Кісі дегенің кілті аспанда деп жатады. Сондықтан да біз Аллаға тәуекел етіп, еңбегімізді жасап, өзіміздің алғысымызды, нәпақамызды жасаған еңбегімізден күтуіміз қажет екен. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ең адам баласының жейтін ең қадірлі, ең абзал, ең дәмді асы, наны ол өз маңдай терімен тапқан асы деп айтқан екен. Сондықтан да Дауд алейхиссалам ұста болған дейді. Әрбір пайғамбарлардың діни үйретумен қатар өзінің мамандығы, яғни өзінің кәсібі болған. Мұсылман баласы барынша еңбекқор болу қажет. Сол үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам берген қол алған қолдан үстін тұрады, үстен болады, жоғары тұрады деген. Біз шамамыз жеткенше еңбек етіп, өзгеге қолғабыс болып, жәрдем тигізуге атсалысуымыз қажет. Керісінше, өзгеге телміріп, оған кіріптар болу мұсылман баласына жараспайтын дүние. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Мадинаның көшесінде келе жатқанда бір қарапайым шаруа сахаба келіп, пайғамбарымызға ассалаумағалейкум деп сәлем беріп қолын алды. Әлгі сахабаның тап болып жарылып-жарылып кеткен қолдарын ұстап тұрып, мына қолға не болды деп сұрады. Әлгі сахаба қысылып пайғамбарымызға бір ыңғайсыздық жасап қойдым ба деп қысылып, «Я Расулалла, кешіресіз, мен бұл қолмен еңбек етіп бала шағамды асыраймын» деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям, бұл сүйуге тұрарлық қол екен деп сол кісінің қолын сүйген екен. Қарап тұрсақ, бір еңбек адамына, шаруа адамына жасалған ең үлкен құрмет, ең үлкен дәреже осы болса керек. Тарихқа үңілетін болсақ, күніміздегі жеткен ғылымда, технологиядағы жеткен жетістіктің негізін біздің мұсылман бабаларымыз қалаған. Олар дінді түсініп, барынша берік болғандығы үшін, яғни дініміздің әмірлерін толық орындаған. Сол кісілердің орта ғасырда жасаған бұйымдары, салған ғимараттары, жасаған еңбектері әлі күнге дейін қаз қалпында сақталып біздерге жеткен. Мұсылман баласы алма піс, аузыма түс деген қағидамен жүрмейді. Еңбектенеді, тер төгеді, тіршілік жасайды және Алла Тағаладан үміт етіп, сол нәрсенің берекесін күтеді. Біздің дана бабаларымыз еңбекке байланысты көптеген мақал-мәтелдер қалдырған. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тілінбей дейді. Және ерінгеннің ерні жібімейді дейді. Осылайша адамды еңбекке баулайды. Ал енді еңбек етпеген, тіршілік жасамаған адам жаманшылыққа бейім болады. Бұл туралы Абай бабамыз тамағы тоқтық, жұмысы жоқтық аздырар адам баласын деген. Сондықтан да біз барынша қолымызды бос қойып, ештеңе істемей отыра беруге болмайды. Бізге берілген уақыт санаулы, әр нәрсе өлшеулі. Біз адам баласы дүниеге келгеннен кейін ақыл есі бар. Алла Тағаланың ең көркем жаратылысы болғаннан кейін өзіміздің артымыздан еңбек қалдыру керек. Мысалға айтайық. Бала арасы бар жоғы 70-80 ғана күн өмір сүреді екен. Ол бал жинаған кезде лас, таза емес қоқыстарға қонбайды екен. Балды алып келген кезде бала ауызға құймастан бұрын сол жерде күзетші аралар тұрады екен. Егер әлге келген ара лас жерлерден, таза емес жерлерден бал жинаған болса, оның кіруіне рұқсат етпей, тіпті әлге араны өлтіріп тастайды екен. Өйткені оның алып келген лас балы бүкіл балды әртіп шіртетін жағдайда. Ал енді бал, егер біз сақтайтын болсақ, шарты сай болса, таза балды 1000 жылға дейін сақтауға болады екен. 70-80 күн өмір сүретін бал арасы артына 1000 жылдық мұра қалдырған болса, 60-70 жыл өмір сүретін ақылды, саналы, парасатты адам баласы ешқандай мұрасыз бұл дүниеден өтетін болса, шынында да өкінішті. Тағы да бір мысал. Жібек құрты. Ол да
ары кетсе 48-50 сағат өмір сүреді екен құрт ретінде. Ал оның тоққан жібегі маталардың асылы қымбаты бағалысы болып саналады. Және де ең қадірлі маталардан. Ал енді адам баласы осы құрт екеш құрт, ара екеш ара секілді мұра қалдыра алмаса өкініштісінің өкінішті екен. Сондықтан да ғалымдарымыз айтады, жеріңді өңдеп, дұрыстап, бидай сеп, бидай шықпаса сен ұялма, жер ұялсын деген екен. Сондықтан да біз маңдай терімізді төгіп, барынша қажыр қайратымызды жұмсап, еңбектенуіміз қажет, еңбек етуіміз керек. Өйткені еңбек еткен адамның қашан да жүзі жарық, қоғамда қадірлі, құрметті болады. Өзіміз еңбек етіп, тіршілік жасаған кезде, жасаған еңбегіміз үшін де біздерге сауап жазылады. Себебі пайғамбарымыз солсам айтады. Бір отағасының адал еңбекпен тауып, үйіне әкеле жатқан азық түлігі де ол үшін садақаның сауабына пара-пар болады дейді. Біз өзіміз еңбекқор болып, бір кәсіпті бастап, сол кәсіпті дөңгелетіп, соңынан сол кәсіптің қыр-сырын, бүге-шүгесін әптен зерттеп, сол кәсіпті ең көркем түрде жасаудың шеберіне айналуымыз қажет. Және өзіміздің артымыздан ерген бала-шағамызды да соған баулып, соған үйретуіміз қажет. Ал енді біз өкінішке орай бүгін ана істі, ертең мына істі, оның әр күні тіпті басқа істі орындау арқылы ананың басын бір шалып, мынаның бір басын шалып, ешқандай бір мандытып табысқа жете алмайтын жағдайдамыз. Сондықтан да бабаларымыз тал бір жерде тұрып көкіреді дейді. Біз сол өзіміз бастаған кәсіпті ең шебер түрде орындап, сол кәсіптің ішінде өзіміздің бармақтай бұған асық атпаған баламызды тәрбиелеп, өсіріп, сол біздің бастаған ісімізді ары қаратай жалғастыратын болса, иншалла біз табысқа жетеміз. Әлемдегі көптеген брендке айналған өндіріс ошақтары да осылай атадан балаға мирас болып, атаның еңбегі баланың жалғастыру арқылы сондай нәтижеге жетіп отыр. Бізде қоғам ретінде, ел ретінде осында еңбекке, кәсіпке машықтанып және бала-шағамызды баулуымыз қажет. Еңбектің мұсылман баласының өмірінде аса орны зор. Сондықтан да мұсылман баласы еңбекқорлыққа өзі бейім болып, және еңбек жасайым деген адамдарға да шамасы жеткенше жағдай жасау қажет. Бір-бірімізге болысып, демеп, бір-бірімізді қашанда қолдап жүруіміз қажет. Өйткені қоғам болғаннан кейін адам балалары бір-біріне мұқтаж. Қазіргі уақытта жылдам, өмірдің ағысы да жылдам, сол ағыста ағып, тұншықпау үшін біз қолымыздан келген еңбегімізді жасауымыз керек. Және иншалла қолымыздан келгенді жасап, одан кейін барып Алла Тағалаға тәуекел етсек, Алла Тағала өзі жетістікке жеткізеді. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям түйеңдеріңді байлаңдар, одан кейін барып тәуекел етіңдер деген. Бұл хадистің астары өте терең. Сондықтан да біз еш қажымай, шаршамай, жалықпай, қайтпай өзіміздің алға қойған мақсатымызға адал түрде Аллаға сыйынып, қолымыздан келген бар шарттарды жасап, сол еңбекке білек сыбанып, жең тұрып, кірісуіміз қажет екен. Бұрынғы өткен бабаларымыз, Махамбет бабамыз айтпақшы, ереуіл атқа ер салмай, еңку-еңку жер салмай дейді. Яғни өздері шаршамай, ереуіл атқа ер салып, оны да шаршататындай дәрежеде, осындай ұшса құран қанаты талатын, шапса тұяқ тұлпар желінетін алып даланы еңбектің, қажырлықтың арқасында біздерге аманат етіп қалдырған. Сол алып даламызды, ұлы елімізді ары қаратай жетістікке жеткізіп, әлемнің көшінен қалмайық десек, бізде еңбекқор болуымыз керек, еңбек етуіміз керек және еңбектілікті арқашан да үндеуіміз керек. Сондықтан да бұл дүниеде ешкімге кіріптар болмай, толықтай жақсы өмір сүру үшін еңбек қажеттілік және ақыретте де жүзіміз жалық болу үшін еңбектенуіміз қажет. Алла Тағала еңбекқор пысық болуымызды баршамызға нәсіп етсін. Алла Тағала жасап жатқан еңбектеріңіздің, кәсіптеріңіздің жемісін жеткізіп, соның екі дүниеде жақсылығын шарапатын көруді нәсіп етсін. Ахиру дауана әлхамдулиллахи роббиль аламин.